мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев ішкі істер министрі ержан сәденовті қабылдады ведомство басшысы президентке еліміздегі криминогендік ақуал туралы мәлімеп берді оның айтуынша биыл қылмыс деңгейі төмендеп ұрлық тонау тұрмыстық зорлық зомбылық сынды құқық бұзушылықтардың саны айтарлықтай азайға. жыл басынан бері 782 адам оның ішінде азамат шетелде ұсталды іздеуде жүрген 16 адам елге экстрадицияланған сондай ақ баяндалды жыл бері бізге 4,2 миллион шетел азаматы келіп оның 4 миллионға жуығы шекарадан кері шыққан олардың 90 пайызы тмд азаматтары кездесу соңда қасым жомарт Токаев еліміздегі құқықтық тәртіп пен қоғамдық қауіпсіздік деңгейін одан әрі арттыру жөнінде бірқатар тапсырма берді